Қазақстанда ажырасуға апаратын 10 себептін социологтар реттеп шығарған. Біріншісі туысқан туыстардың қарым-қатынасының араласуы да. Ол себеп не? Олардың араласуы емес, олар жақсы ниетпен араласып жатыр да. Вопрос, біз допуск беріп қоямыз өз өмірімізге басқаларға. Настолько допуск беріп қоямыз, что ол бізге зиянына тигізеді. Ол спальня мәселесінде. Ешкім спальняна кірмеңіздер, өзіңізде де кіргізбеңіздер. Но егер экстренный жағдайда там кіріп шығуы болатын болса, болады, ол да проблема жоқ. Интеллектуальный махрам бар да, күйеу мен әйелдің ортасындағы беседалар. Оған да кіргізбеу керек. Сырттан туған әке-шешең болса да оған кіре алмайды. Өйткені ең тар шеңбер әке-шешенің жанында, как бы күйеу мен әйел ғой. Потом барып әке-шеше, бала-шаға ол екінші диапазонда. Потом туған туысы, потом көрші, әрқайсының өз жері бар. Әркім өзі галактикасын сақтау керек, солнечная система сияқты. Сол осы мәселені бәрі бізде білінеді ме? Иә, біздікі бәрі бір қатарда. Бір қатарда. Қырылады ма бүйтіп? Солай.